Remember asking both my mom and dad why we never traveled to exotic lands. Мектеп сенсіз жамандықты үйреткен, мектеп сенсіз жақсылықты ұран қып. We never really went buying clothes. Сыңғырлаған күміс қоңырау үнімен қоштасу бір жағынан қуанышты да, бір жағынан қимастық сезім. Play ball so we could ruin them. Mama said that it was okay. Ақ тілек, жақсы лебіз түлектерге арналады. Түлектер, өмірлерің бақытты, сәнді болсын. We were good kids. And daddy told us never listen to the Пен болашаққа қадам басып отырсыңдар. 'Cause we were good kids. Don't get me Ата аналарыңызға, ұстаздарыңызға әрқашанда мақтаныш болыңыздар. But I don't think they really understood when I said Мектебімізді 54 оқушы екі сыныпта аяқтағалы отыр. The other kids were calling me a Мектеп қабырғасынан шыққан әрбір адамға ыстық. But now they're all standing right in front of me. Mama said that it was okay.